Сыр өңірінде 80-ге келсе де серке тартып, көкпардың көрігін қыздырып жүрген қария тұрады. Қарт шабандоздың есім сойы Қалдан Шәмшиев. Аттың ауыздығымен алысқан ақсақал балыққа ау салып, азулы аңға қақпан құрумен де айналысады екен. Бір бойына бірнеше қасиетті сыйдырған қариядан тілшіміз әдемі қартаюдың жолын сұрап қайтты. Бала күнінен жылқы жалын тартып мінген қалдан қарияның қазірде қимылы ширақ, жүрісі тың. Ақсақал мұның сұры ат үстінен түспей жүруімнің арқасында деп отыр. Бүгінде ол Сұлутөбе ауылындағы жас шабандоздардың арқа сүйер ақылшысы. Асауды ауыздықтап, мініске икемдеудің әдіс тәсілін айтып, кейінгілерге үнемі бағыт-бағдар беріп отырады. Қазір мына жастарымыздың бәрі өте жақсы. Аттың күштілігіне байланысты, жігіттің жүрегіне байланысты болып тұр. Апардың. Ұлттық спортты ұлықтап жүрген қазыналы қария серке сойып ауыл жастарына көкпар ұйымдастырды. Ең қызығы шабандоздардың қиқуына делебесі қозған зейнеткер өзі де ойынға кірісіп кетті. Ол кісіз көкпар басталмайды бізде. Сол кісінің батасымен басталады. Сосын келгеннен кейін көкпардан алып қысылып тұрған аттар ма, жаңағы соның бәрін бағын айтып, мынаны суыт, мынаны келтіріңдер, мынаны теріні үгітіп дайындап. Бәрі енді аттың қырсығын сол кісіден үйреніп, сол кісінен тәрбие алып келеміз. Қалдан Шәмшиев қарияның бір өзінің бойына бірнеше қасиет дарыған. Тұлпар тақымдап жүрген атамыз көліктің де кез келген түрін тізгіндей береді. Бала күнінен балық аулаудың қырсырына қанып өскен қария қайықпен жүріп ауда құрады екен. Зейнеткер өзен жағалағанның өзегі талмайды деген пайымда. Мен қазір 80-ден асып тұрмын ғой енді. Мен отырмаймын. Мен балыққа барғым келеді. Балыққа барам, нетем, оны өз кәсіп, ал жұрттың бәрі балықшы емес қой енді. Сол балығын аулап күні көруге болады. Таза бейнеттен тапқан ақша тәтті. Ол семьяңа да сіңімді бәріне. Сондықтан жұмыс істеген адамға жұмыс көп қой, заманға мен ырзамын осы. Қалдан қария бұрындары қасқырды жалаң қолымен аулап, талай мәрте төрт түлікті аман алып қалған. Оның ерлігін көз көргендер әлі күнге дейін аңызға бергісіз әңгіме қылып айтып отырады. Бағамдасақ, қарттыққа қазынамен жету деген осы болса керекті. Елжас Әбділда, Жасұлан Бақытбек, Жібек жолы, Қызылорда облысы.